Нидерланды және Голландия бір мемлекет пе? Нидерланды дегеніміз 12 провинциясы бар ресми мемлекет. Провинциялардың ішінде жарты ғасырдан бері көш бастап дамып келе жатқан солтүстік және оңтүстік Голландия бар. Дәл осы Голландия ауданының адамдары көбінесе шетелдерге шығады. Және мұнда көптеген тауарлар экспортқа шығарылған, шығарылып та жатыр. Сондықтан Голландия атауы тарап кеткен. Айтпақшы, Нидерландыны Голландия деп атайтыны голландиялықтарға ұнамайды. Биліктегілер бұл мемлекеттің репутациясына қатты зақым келтіреді деп санайды. Атқа мінерлердің ойынша Голландия атауы есірткі және жөзекшелікпен сипатталып, жағымсыз антибрендке айналған. Алайда жел тұрмаса шөптің басы қозғалмайды. Нидерландыда жөзекшелік ресми түрде бизнеске айналған. 2000-ші жылдан бастап жөзекшелік заңдастырылып, жылына салықтардан 100 миллион долларға дейін табыс алып келеді. Барлық жөзекшелер үйі қатаң түрде мемлекеттің басқаруында. Нидерландыда неліктен есірткіні ашық түрде саудалайды? Неліктен әйелдері үйлерінде босанады? Неліктен голландықтар терезелеріне перде ілмейді? Бүгінгі шығарылымда осы сұрақтарға жауап іздейтін боламыз. Айтқандай, менің алдыңғы деректі фильмімде ең көп лүпіл жинаған пікір иесі қанжығасына 10 мың теңгені байлады. Сен де ерінбей, пікір қалдырып, азынаулақ ақша ұтып алу мүмкіндігіне ие бол. Айтқандай, мен бір қызықты сайт таптым. Ол Леон деп аталады. Бұл жерде сіз жұмыстан шаршағанда, ақшаңыз асып-тасып көңіл күйіңіз болмай жүргенде қызықты уақыт өткізе аласыз. Қараңыздар, мұнда көп деген слоттар бар. Осы слоттардың ішінен біз Book of Dead ойынына кіреміз де бірнеше рет айналдырамыз. Осылайша азынаулақ теңге ұтып алуға болады. Алайда қатты кіріп кетіп, белшеңізден қарызға батып жүрмеңіз. Менің промокодымды қолдансаңыз, сіздің алғашқы салымыңыз 150%-ға ұлғаяды және 100 тегін приспен беріледі. Төмендегі сілтеме арқылы өтіңіз. Орындар шектеулі. Нидерланды солтүстік теңіз жағалауында орналасқан Еуропаның солтүстік батысындағы мемлекет. Аумағы 41850 шаршы шақырым. Германия және Бельгиямен шектеседі. Сондай-ақ құрамында шетелдегі территориялар, Кариб теңізіндегі аралдар бар. Нидерланды конституциялық монархия болып табылатын және Еуропалық одақтың құрамына кіретін шағын мемлекет. Ел өзінің бай мәдени мұрасымен, жел диірмендерімен, қызғалтақтарымен және Еуропадағы ең либералды атмосферасымен танымал. Нидерланды Еуропадағы ең көп қоныстанатын және тегіс елдердің бірі. Бөгеттермен нығайтылған және каналдар желісіне енген. Бұл керемет өрістердің, көркем ауылдардың және тыныш қалалардың мемлекеті. Олардың арасында Амстердам, Роттердам және Утрехт бар. Бір кездері Ұлы теңіз державасы болған Нидерланды қазірде халықаралық аренада маңызды рөл атқаратын заманауи еуропалық ел. Халықтың көп бөлігі неміс тілдер тобына жататын голланд тілінде сөйлейді және оны неміс тілін жақсы білетін адамдар түсінеді. Сондай-ақ голландтардың көпшілігі ағылшын және неміс тілдерінде де сөйлейді. Елдің ресми валютасы еуро. Мемлекеттің климаты қалыпты. Оған теңіздің жақындығы әсер етеді. Қысы жылы, қаңтарда температура сирек 2 градустан төмендейді. Жаз айларында орташа температура 17-18 градус. Нидерландыда жаңбыр жиі жауады. Әсіресе антициклон кезеңдерінде тұманда жиі кездеседі. Нидерландының тарихы ұзақ болғандықтан, әртүрлі мәдени ағымдардың әсері бар. Бейнелеу өнері Нидерланды мәдениетінің негізгі аспектілерінің бірі. Рембрандт, Винсент ван Гог және Ян Вермеер сияқты ұлы суретшілер дәл осы Нидерландыда туып өскен. Нидерланды кескіндемесі өзінің шынайы портреттерімен, пейзаждарымен және натюрморттарымен танымал. Нидерланды мәдениетінде әдебиет те маңызды рөл атқарады. Нидерланды әдебиеті орта ғасырлық эпикалық поэмалардан бастап, қазіргі проза мен поэзияға дейінгі бай мұраға ие. Сонымен қатар музыка голланд мәдениетінің маңызды бөлігі болып табылады. Нидерланды Йоханнес Верхулск сияқты классикалық композиторларымен танымал. Нидерланды мәдениетінде театр мен би де маңызды рөл атқарады. Нидерланды бай театр дәстүріне ие. Оның ішінде Гаагадағы корольдік театр және Амстердам театры бар. Нидерланды бүкіл әлемге қара шоколад пен қатты ірімшікпен танымал. Голландиялықтардың ең танымал тағамдарының бірі харинг.
Бұл арнайы рецепт бойынша дайындалған тұздалған майшабақ. Бұл елде балық етке қарағанда әлде қайда танымал, және голландиялықтар оны жақсы көреді. Бұл елде балықтардан көптеген ерекше тағамдар дайындалады. Мемлекеттің астанасы 821 000 тұрғыны бар Амстердам қаласы. Амстердам 600-ден астам көпір төселген өзендер қаласы. Су үстінде қайықпен серуендеп, Амстердамның көптеген көрікті жерлерін және жүздеген көркем көпірлерді көруге болады. Экскурсиялардың көпшілігі неоготикалық стильдегі қызыл кірпіш ғимараттан басталады. Бұл орталық вокзал. Мемлекет жүздеген жылдардан бері қызғалтақ гүлінің отаны деп саналады. Көбісі қызғалтақ гүлдері осы жерден бастау алады деп ойлайды. Бірақ олардың нағыз отаны Түркия. Қызғалтақ Еуропаға тек 16-шы ғасырда Осман империясынан келген. 1562 жылы қызғалтақтың үлкен көлемі Антверпен қаласына алып келінді. Еуропалық бағбандар бұл гүлді қатты ұнатып, Түркияның тюрбан атты бас киіміне ұқсатты. Олар түріктердің тюльпан сөзін алып, гүлдерге тюльпан деп ат қояды. Қазіргі таңда Нидерланды мемлекеті әлем бойынша қызғалтақты ең көп өндіруші және экспорттаушы болып табылады. Тек қана қызғалтақ емес, әлем бойынша 75% гүлдер тұқымы дәл осы Нидерландыдан тараған. Мемлекет гүлдерді өз елінде ғана өндіріп қоймай, кәсіптерін кеңейтіп, Африкаға, Азияға және Латын Америкасына да көшірген. Елге тауарлар шетелден кіріп жатқанына қарамастан, Голландия әлі де гүл өндіру бойынша көш бастап келеді. Гүлдерді гүл биржасы Флора Холланд арқылы сатады. Бұл биржа жүздеген жылдар бойы гүл сатумен айналысады. Құрамына 5000-дай компания кіреді. Сатылымдар аукциондық сағаттар арқылы жүзеге асады. Сағатта уақыттың орнына белгілі бір гүлдің бағасы көрсетіледі. Сатылым минуттан аз уақытта орын алады. Сатып алушылар сағаттардан тиімді бағаны көре салысымен батырманы басып сатылымды тоқтатады. Бұл тек бастамасы ғана. Су астында орналасқан үлкен ангар тоңазытқыштарында арнайы рельстер мен электромобильдер гүлдерді орналастырады. Ал енді гүл ангарларынан қала көшелеріне ауысайық. Қарапайым адам жаңбырлы күні көшеге шығар алдында қолшатыр қолданады. Ал нидерландықтар жаңбырдан қорғайтын плащ киеді. Неге дейсіздер ме? Себебі қолшатыр мен велосипедте отыру ыңғайсыз. Нидерланды халқының барлығы велошабандоздар. Олар осы көлік түрін қатты ұнатады. Тіпті велосипедтер ел тұрғындарынан да көп. Халқының саны 17 миллион болса, велосипедтердің саны 18 миллионнан асады. Екінші дүниежүзілік соғыс кезінде немістер Голландиядан көп деген велосипедтер алып шығады. Сондықтан жергілікті халық неміс туристеріне велосипедтерімізді қайтарыңдар деп әлі күнге дейін қалжыңдайды. Нидерланд халқы бұл көлікті ең көп пайдаланатын мемлекет болса да, велосипедтен зардап шегу деңгейі ең төмен ел. Мұнда тіпті мас күйінде велосипед айдау мен күн батқанда жарық шамын қоспағаны үшін заңды түрде айыппұл салынады. Мемлекетте велосипедтердің танымал болуына ауа райының ыңғайлы болуы себеп. Мұнда анау айтқандай қыста болмайды. Сондықтан жыл бойы велосипед тепте жүре бер. Алайда қыста анда-санда суық болып, өзендерге мұз қатады. Міне сондай кезеңдерде Нидерландының 11 қаласында 200 шақырымға созылатын конки марафоны ұйымдастырылады. Конкиді де жергілікті халық бұрыннан қолданады. Қаншалықты инфраструктурасы мықты дамыған мемлекет болғанымен, Нидерланды ауылдардан тұрады. Халықтың тығыздығына қарамастан, мұнда қала тұрғындарына қарағанда ауыл тұрғындары жиі кездеседі. Елде 65 қала болса, оның 4-ауы ғана мегаполис. Ал ауылдар саны 479. Бұл жерде мемлекеттің тағы бір жетістігі жатыр. Мемлекет агроөнімдерді экспорттау бойынша көшбасшылар қатарында. Осы салада олардан тек АқШ, Германия және Қытай басым. Барлығына қоса нидерландықтар ағаш пен өсімдіктердің тұқымдарын экспорттайды. Мемлекет тұқымдарды сатудан жылына шамамен 2 миллиард доллар шамасында табыс табады. Осыншама зат экспортқа шығаратын Нидерланды біздің солтүстік Қазақстан облысынан екі есе кішкентай. Мемлекет осындай ауқымды көлемдегі тауарларды экспорттауға соңғы 10-20 жылдағы жасалған реформалар арқылы жетті. Мемлекетті осындай жетістіктерге жеткізген Веганигендік университет. Осы университет агроиндустрия саласында әлемдегі ең мықты университет болып табылады. Нидерланды жерінің 26% теңіз деңгейінен төмен орналасқан. Халқының шамамен 60% теңіз деңгейінен 5 метр төменде өмір сүруде. Мемлекеттің Зейтпласполдер ауданы теңіз деңгейінен ең төмен 8 метр болып табылады. Нәтижесінде мемлекетте бөгеттер көп. Осы ерекшелікке байланысты ел ресми түрде Голландия деп аталады. Бұл төмен жер деген мағынаны білдіреді. Теңіз деңгейінен төмен болуы мемлекетке өз зиянын алып келуде. Жылда мұхит деңгейі көтеріліп жатқандықтан
мемлекеттің жер аумағы қысқаруда. Міне, 14-ші ғасырда мемлекеттің аумағы осындай болған. Негізі біздің уақытымызға дейін Голландия толыққанды суға батып кетуі керек болған. Алайда нидерландықтар өз жерін сақтап қана қоймай, ұлғайтып алды. Голландиялықтар ғасырлар бойы сумен соғысып келуде. Арасында теңіз суы біраз ауылдарды, қалаларды шайып кетіп, тұрғындар мен билікке хаос алып келеді. Бұл мәселені қандай да бір жолмен шешу керек. Сол кезде голландықтар қайтадан мұхиттан жерлерін қайтарып алуды ұйғарады. Ол үшін келесіде әрекет жасаған. Бірінші олар мұхиттың бір бөлшегін бөліп алады. Бұл үшін дейк деп аталатын қоршау құрылады. Содан кейін құрылған қорған ішіндегі суды қайтадан мұхитқа сорып шығарып тастайды. Ол үшін диірмендер керек. Осылайша диірмендер жерден алынған өнімді өндіріп қана қоймай, жел арқылы қозғалып, суды сорып шығарып отырғандықтан тегін әрі мәңгілік қозғалтқыш қызметін атқарады. Су сорылып алынған төрт бұрышты жерді полдер деп атайды. Нәтижесінде Голландия осындай полдерлерден тұрады. Алайда бір мәселе бар. Полдерлердің топырағы тұз, саз және құмнан тұрады. Мұндай топырақта не өсуі мүмкін? Голландықтар бұл мәселенің де шешімін тауып, жоғарыда айтылған қызғалтақ кәсібін бастайды. Жаңа құрғатылған жерлерге инфраструктура алып келеді. Мысалы, Амстердам осындай құрғатылған жерге әуежай тұрғызады. Барлығына қоса бұл топырақта шөп те жақсы өседі екен. Осылайша голландықтар ауыл шаруашылығын қолға алады. Сүт өнімдері ұзақ уақыт сақталып, көбірек сатылуы үшін өз ірімшіктерін шығарады. Бұл әдіс Нидерландының жерін кеңейтіп, экономикасын көтереді. Ал адамдары ше? Адамдары да өте ерекше. Бұл елдің тұрғындары Еуропадағы ең ұзын бойлы адамдар екенінен бастайық. Голландық ер адамның орташа бойы 182 сантиметр, ал әйелдерінің орташа бойы 178 сантиметр. Ғалымдар мұнда жақсы көрсеткіш. Біріншіден генетикалық ерекшелік, сосын жақсы тамақтану мен денсаулық сақтаудың жоғарғы деңгейінен деп санайды. Тағы бір ғалымдардың ойынша, бұл сүт өнімдерін көп қолданғандықтан. Тағы бір қызықты дерек. Мемлекет халқы ең бақытты елдер арасында үнемі жоғарғы орынды алады. Әсіресе өз елін жаңа буын мақтан тұтады. Мемлекеттегі мамандар жасаған сұрақ жауаптың статистикасы бойынша 12-18 жас аралығындағы балалардың 94% өзі өмір сүріп жатқан жағдайға көңілі толып, бұл елде дүниеге келгеніне қуанышты екенін айтқан. Халықтың осыншама бақытты болуына жөзекшелік пен марихуананың заңдастырылуы өз себебін тигізген болса керек. Алайда бұл екі мүмкіндікті де кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірімдер қолдана алмайды. Ал кәмелетке толмай есірткі сатып алған жасөспірімдерге заң қатал. Сондай ақ сатып алынған есірткі мөлшері адам басына 5 граммнан аспауы керек. Жеке қолдану үшін үйде 5 бұтаққа дейін өсіруге болады. Енді мына қызықты қараңыздар. Заңды түрде рұқсат берілгенімен Нидерландыда есірткі қолдану деңгейі Еуропадағы ең төменгі көрсеткіште. Жыл сайын миллион адамның тек 8-і ғана есірткі кесірінен арғы дүниеге аттанады. Зигмунд Фрейд айтпақшы, ләззатты шектеу тек оның құндылығын арттырады. Голландиялықтардың дінге деген көзқарасы да ерекше. Халықтың көп бөлігі, яғни 80% атеистер, ал 10% христиандық католикті ұстанса, патшалық отбасымен бірге қалған бөлігі протестанттар. Протестанттардың көп бөлігі солтүстікте тұрады. Осыған орай бұл жерге киелі кітап белбеуі деген ат та қойылған. Мұндағы адамдар жабық дінді қатты ұстанған, бос уақыттары жоқ, ал келген туристерді жақтырмайды. Сондықтан келген туристерге бұл аудандарды мүмкін болса айналып өтуге кеңес береді. Айтпақшы, мұнда дінді қатты ұстанатындарына байланысты бір дәстүрлер бар. Бұл терезелерді пердемен жаппау. Мұндай әдеттің шығуына протестанттық дін ұстанатын халықтың бөлігі себептеседі. Осылайша халық Құдайдан да, өзге адамдардан да еш нәрсе жасырмайтындарын көрсетеді. Мұндай ашық мінездерін голландықтар жалпыға ортақ саунаға барғанда да қолданады. Олар дәстүрлі түрде жалаңаш жуынады. Нидерландықтар көп жұмыс істемейді. Еңбекке жарамды халқының көп бөлігі толық жұмыс графигі бойынша жұмыс істемейді. Соған қарамастан голландықтар әлемдегі ең саяхат құмар халық. 20-40 жас аралығында бір елде 4-5 жыл жұмыс істеп, көшіп қонып жүреді. Сондықтан голланд халқының жұмыстағы әріптестеріне деген өзіндік бір көзқарасы бар. Шетелден жұмыс бабымен Голландияға барған көп адамдар голландық әріптестерінің тұйықтығына шағымданады. Бұл наразылықтарға голландықтардың жауабы келесідей. 8 сағат бойы жұмыста сөйлескенімізде жетеді. Жұмыстан кейін әріптестерімді үйіме апарып тағы да сөйлескім келмейді. Ал екінші себеп, голландықтар әріптестерін жеке өмірін талқыламау үшін отбасына жақындатпайды. Ал голландық отбасылардың үйлерінде өсекке ілінетін әңгімелер өте көп. Елде 2001 жылдан бастап бір жыныстық некеге заңды түрде рұқсат берілді. Ал 2009 жылдан бастап гомосексуалды жұптарға бала асырап алуға мүмкіндік беретін заң шықты.
ал балаларды қорғау жүйесі қалай жүріп жатыр? Бұл елде де, басқа Еуропа елдеріндегідей, балалар бастауыш мектепте жыныстық тәрбие алады. Бұл тәрбие сонау балабақшадан 4 жастан басталады. Осы әдіс жайлы өзіңіздің көзқарасыңызды пікірде талқыласаңыз болады. Ал дәл қазір келесі ерекшелікке өтейік. Нидерланды мемлекетінде әкесі балалармен уақыт өткізу үшін жұмыстан демалыс ала алады. Голландтық жұмыс берушілер әкелер күніне әлдеқашан үйреніп алған және мұны келіссөздермен келісім шарттар жасалып жатқанда тиімді қолданады. Бұл жақтағы аналардың да өз ерекшеліктері бар. Ұрпақтан ұрпаққа осындай орындықтар сыйға беріледі. Қалай ойлайсыздар, бұл қандай мақсатта қолданылады? Менің ойымша табалмайсыздар-ау. Бұл бала тууға көмектесетін орындық. Нидерландыдағы 30% әйелдер үйде босануды құп көреді. Жо-жоқ, есік алдында ешқандай жедел жәрдем көлігі тұрмайды. Жергілікті реанимациялар қымбат. Жүкті әйел ауруханада босанғанымен бірнеше сағат ішінде үйіне қайтарылып жіберіледі. Босанған әйелдер үйлерінде демалып, қалпына келеді. Босанғаннан кейін әйелдің үйіне мейірбике келіп, дүние есігін ашқан баланы бағып-қағып, жөргегін ауыстыруға дейін үйретеді. Мейірбике анасымен баласы демалып жатқанда, үй шаруаларымен айналысып, ыдыс-аяқтарын жуып, бөлмелердің шаңын сүртіп, баласы мен анасы жатқан бөлмеге жақсылап тазалық жұмыстарын жүргізеді. Тіпті кірлерін жуып, төсектерін ауыстырады. Осының барлығы 8 күн бойы қайталанып, мейірбикеге еңбегінің ақысы сақтандырудан алынып беріледі. Ал қарттардың алатын зейнетақысына келетін болсақ, олар ай сайын 1000 евро алады. Бұл шамамен 525 000 теңгедей. Барлығына қоса одан бөлек корпоративтік зейнетақы мен өздері қартайғанға деп жинаған қоры бар. Егер керемет аралдарда демалып жүрген голланд зейнеткерлерін көрсеңіздер, олар өмір бойы еңбек етіп, ақша жинады деген сөз емес. Себебі оларда ескі ақшалар деген ұғым бар. Голландиядан шығып, жер шарын айналып жүргендер, ата-бабасынан бастап шіріген байлар. Біреуі қозғалмайтын мүлігін жалға беріп қойса, енді біреуі мұрагерлік арқылы байыған. Кем дегенде оларда кішігірім кәсіп, немесе мейрамхана бар. Болмаса жеті атасынан бері бай болып келе жатқан отбасынан шыққандар. Бұл таңғаларлық жағдай емес. Себебі Нидерландыда қазіргі заманда онсыз елестете алмайтын құнды қаржылай өнертабыс іргетасын қалаған. Бұл әдісті қаржылай гений құрастырды ма? Әлде алаяқ па? Қазір қарастырамыз. 1602 жылы Амстердамдық фондық биржа ойлап табылады. Бұл биржа қазіргі күнге дейін жеткен ең ескі биржа болып саналады. Голландия әлем бойынша көптеген жаңа жерлерге атау берген. Мысалы, Нью-Йорк басында голландық колония болып негізі қаланып, жаңа Амстердам деп аталған. Қоса алғанда нидерландықтар алғаш болып Австралия және Жаңа Зеландияға алғаш қадам басқан еуропалықтар болып табылады. Австралия сол кездері Жаңа Голландия деген атауға ие болды. Ал Жаңа Зеландия Нидерландыда орналасқан Зеландия провинциясына атын алған. Білдей үш Карибтің аралдары Бон Айр, Саба және Сент Эустатиус әлі де Нидерландының құрамында. Бұл жердегі халық сайлауларға қатысып, толыққанды ел азаматы ретінде дауыс бере алады. Негізі өткен ғасырда Голландия әлемнің жартысын өз қолында ұстаған кезеңі өте қызық және мақтануға тұрарлық. Мысалы, сіздер бір рет болсын Ост-Үнді компаниясы деген терминді естіген шығарсыздар. Бұл отаршылдық дәуіріндегі Еуропа елдеріндегі бірқатар сауда қоғамдарының атауы. Сол кездегі ірі державалардың әрқайсысы монополиялық сауда құқығына ие жеке компания құрады. Олар бір емес, бірнешеу болды. Британдық, даттық, португалдық, француздық, австрийлік және шведтік. Ал Голландия держава ретінде теңіз бен мұхиттарға шығып, білгенін істей бастағанда, осы голландиялық Ост компания компаниялар ішіндегі ең ауқымдысы атанады. Бұл мемлекет ішіндегі мемлекет болып, компания халықаралық сауда саттықты өз еркімен жүргізеді. Қалаған жеріне бекініс салып, кеме құрастыра алады. Ең бастысы, олар қару-жарақ пен өз жеке әскери флотына ие болды. Сол уақыттан бері бұлар үлкен халықаралық корпорациядан қазір көз алдымызда ауқымды цифрлық компанияларға айналып отыр. Бұл мега корпорациялардың өз уақытында белгілі бір мемлекеттерге қарағанда құқығы жоғары болған. Алайда шектен шықпай, тек өздері құрылған елдің мүддесіне жұмыс жасаған. Голландиялық Ост компанияның директорлар кеңсесі 17 адамнан тұрған. Ол 1602 жылы бірінші акционерлік компанияға айналады. Себебі олар өз акционерлеріне толыққанды барлығын өз жауапкершіліктеріне алуға уәде береді. Осы компанияның акциясын сатып алғандар жаңа жерлерден, табылған қазыналардан, әртүрлі жаңа тауарлардан өз бөлігін алып отыратын. Жоғарыда атап өтілгендер бұл заманда Еуропада қатты бағаланған. Алайда бұл тұнып тұрған тәуекел. Кеткен үш кеменің біреуі ғана оралатын. Екеуі батып кетеді. Теңіз қарақшылары тарапынан тоналады, немесе боран астында қалады. Соған қарамастан бір ғана табысты болған жорық үлкен табыс алып келеді.
нәтижесінде инвестиция жасаған адам суммасына байланысты пайызын алып отыратын. Осылайша әлемде алғашқы акциялар пайда болды. 1644 жылға дейін алып келінген тауарлар арқылы пайызды тарататын болса, одан соң тек ақшалар берді. 1669 жылға дейін корпорация әлем тарихындағы ең бай жеке компанияға айналып, тарихқа кіреді. 150 тәуелсіз кемесі, 40 әскери кемесі, 50 мың қызметкері болды. Қос алғанда 25 мың Азияда және 3 мың Нидерландының өзінде сауда-саттықты жүргізіп отырған адамдар болды. 10 мың суық қаруланған әскерге ие. Сол замандағы саяси шешімдерге мемлекеттермен бірдей құқықта араласып отырды. Мысалы, 1641 жылы корпорация Нидерланды мемлекетінің ешбір көмегінсіз Индонезиядан өз бәсекелестері португалдықтарды қуып шықты. Ол үшін компаниядан қаржы бөлініп, жергілікті тұрғындардан топ жиналды. Колонизацияланған аймақтардан басқа компанияның тиім басып шығаруға құқығы болды. Әрине, Голландияның тарихы осы компаниялармен шектелмейді. Мұнда барлығы бар. Монархтардың сатқындығы, азаматтық соғыстар, жиналған қаржының уыстан шығып кетуі, ішкі салықтардың көбеюі, әрине онымен бірге бағалардың өсуі. Өткен ғасырларда Еуропада көшбасшы болған мемлекет Нидерланды қазірде осал емес. Ел жаңа заман технологияларының жетістіктерімен де мақтана алады. 2011 жылы Голландияның Эйндховен қаласы әлем бойынша ғылыми жаңалықтар ашылатын қалалардың көшбасшысы атанады. Нидерландықтар жоғарғы технологиялық құралдар, микро, нанотехнологияларда алдыңғы қатарда. Шамамен халықтың 94% жоғарғы интернетпен қамтамасыз етілген. Осы голландиялық компаниялар CD, DVD, Wi-Fi және Bluetooth-ды ойлап тапқан. Қысқасы, Нидерландыда бір ғажайыппен бір-біріне қарама-қарсы дүниелер бірге өмір сүруде. Голландия кез келген адамның таңдауын құрметтейтін. Кәсіпке айналған жөзекшелігі мен заңдастырылған есірткісіне қарамастан, Голландия әлі күнге дейін дәстүрлі дамыған мемлекеттер қатарында. Осымен құрметті көрермен, бүгінгі шығарылым соңына жетті. Сіздерге бұл деректі фильм қызықты, әрі танымды болды деген ойдамын. Егер расымен де солай болған болса, лүпілдеріңізді аямай басып, пікірлеріңізді жазып, арнаға тіркеліп, қолдау көрсетіңіздер. Бұл арнаның дамуы үшін өте үлкен серпіліс. Ал сіздермен бірге болған сол баяғы Шакамуро. Келесі шығарылымдарда кездескенше, қош сау болыңыздар.